Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгінгі әңгіме орта жүздің қас батыры Шуыртпалы руынан шыққан Ағыбай батыр жайлы болмақ болды. Осы кісілерден оқыған, естіген деректерімді сіздерге тарту етіп отырмын. Қабыл алыңыздар, қазақ елі. Ағыбай батыр әкесінің аты Олжабай дейді, Ілияс Есенберлиннің дерегіне сүйенсек. Шешесінің аты Дәметкен дейді. Бірақ кей деректерде Қоңырбай дейді, шешесінің аты Қойсана дейді. Мен енді Ілиястың дерегімен сіздерге жеткізейін деп отырмын. Ағыбай орта шаруадан шыққан, әкеден жастай жетім қалған, анасы жаңағы Дәметкен дейді, Қойсана 4 баламен жастай жесір қалған. Дәметкен анасы Тарақты руынан шыққан, адуынды қас батыр. Жаугершілік заманда жау ауылға шапқан кезде Ағыбайдың анасы Дәметкен жаңа Қойсана анасы бақанмен ұрып жығатын көрінеді. Қасындағы қатын қалаштарға төсінде баласы бар, үйді жыға беріңдер деп айтады дейді ғой. Не деген сұмдық аналарымыз болған. Осы Қойсана анамыз жаңағы Дәметкен дейді. Анамыз сондай қас батыр болған, 4 баламен жесір қалған. Ең үлкені Ағыбай дейді, онан кейін Манабай дейді, Танабай, Мынбай дейді. Осы 4 баламен жесір қалған екен. Осы 4 баланы жеткізу үшін жаңағы Дәметкен анамыз, Ағыбайдың анасы, барымталықта жасаған кезі болған екен. Өте батыр, керемет, беті қайтпайтын мықтың аналарымыздың бірі болған. Білгендеріңіз абзал болады. Осылардың құрсағынан түскен Ағыбайлар мінекей осындай мықты батырға айналып отыр. Ағыбайдың ең сүйікті қаруы найза. Бұл ат үстінде аты Ағылақ дейді. Ағыбай керемет, алып денелі, бақан бойлы, апай төс батырдың бірі болған. Қаршыға көз, түрі суық, бетіне тіке қарауға мүмкін емес. Сондай қатал адам болған екен. Сүйікті қаруы жаңа айтып өттім. Найза дейді. 9 буынды жез сақина жуан қайыннан жасалған найза дейді. Ат үстінде отырғанда бұзаудың терісінен жасалған қайыспен қанжығасына буып алатын көрінеді. Жаяу жүрген кезде, жер үстінде жаяу жүрген кезде қолынан тастамайды дейді. Жатқан кезде басына жастықтап жататын көрінеді. Жастықтың астына найзасын салып жататын көрінеді. Керемет, сондай сақ, мықты батыр болған. Жастай жаңағы Қасым Сұлтанның балаларына қосылған. Кенесары дейді, Саржан, Есенгелді, Ержандар, осылардың араларында өскен Ағыбай. Керемет, айтулы батыр болған. Кенесарының сөзі бар: Ағыбайдай ер қайда, сарыарқадай жер қайда дейді. Міне осы сөздің өзі айтып тұрған жоқ па? Осы батырдың үш өкініші Мағжан Жұмабаев авторы поэма еді, сіздерге айтып бергелі отырмын. Ағыбайдың үш өкініші: бірінші өкініші Кенесарының қырғыздарға түскен кезде Наурызбайдың көкелеп жылағаны дейді. Есімде Науанжанның көкелегені дейді. Бұл енді бөлек әңгіме. Екінші өкініші сүйегім қартайып жатқан кезі, сол 80-ден асқан кезі болса керек, қартайып жатқан кезде сүйегім бәйбішемнің қолынан шығу керек еді. Сол Тоқалының қолынан шыққанына өкінеді екен. Үшінші өкініші Бостанбайдың жылқысына барып соқтыққаны, қыл жиренге қызығып, қашса құтылатын, қуса жететін мықты ат болған ғой Бостанбайдың. Сол атты аламын деп қасына 40 жігітті ертіп Бостанбайдың ауылына келеді екен Ағыбай батыр. Ақжолтай Кенесарымен құрдас. Сол Ақжолтай Бостанбайдың ауылына келіп бір төбе жетпей, төбенің астына 40 жігітті жасырып, өзі жоғыз деген адам құсап, Бостанбайдың үйіне келеді ғой. Үйіне тақалып баса, қыл жирен керегеде байлаулы тұр екен дейді. Қалғаны қатын қалаш бір жас жігіт асау үйретіп жатыр дейді. Екі қолдан ұстап, екі құлақтан ұстап, шыңғыртып, асауларды бағындырып жатқан ғой. Бетке ұстар сол жалғыз жігіт болса керек, қалғандары қатын қалаш дейді. Ағыбай үйге кіріп, дәм ауыз тиіп,
жан жақты барлап, қайтып айналып келіп, қырық жігітке айтады ғой, шабыңдар ауылды, бұйыртса қыл жирен біздікі дейді ғой. Сонда қырық жігіт беймарал жатқан ауылды шапқан кезде, жаңағы аса үйретіп атқан жас жігіт тақалтпайды дейді. Қырық жігіт шашып жіберген ғой, тақалтпайды дейді. Жүректі мықты болған ғой. Ағыбайдың өзін бір-екі рет салып өткен дейді. Сол кезде ашуға булыққан Ақжолтай Ағыбай батыр найзаны кеп сілтеген ғой. Төстен қадалған найза шайшыла кеп құлаған кезде дуылғасы түскен ғой жаңағы жас батырдың. Сол кезде қолан шаш төгілген екен. Бұл Бостанбайдың жалғыз қызы еді дейді. Сол қызды өлтіріп алғаны Ағыбайдың үшінші өкініші. Сол қызды айттырғанда Наурызбайға, болар ет теңелгендей жұлдыз айға, адамның арыстаны туар еді-ау, халқына тигізетін нағыз пайда. Не керек бұла шейін өкінішім, талқысы болсынғы жылайды ішім, Құдайдың маған берген өкініш, ау, өмірде бармақ тістеп өту үшін дейді ғой. Пақ шіркін ай. Бостанбайдың жалғыз қызын алып келгенде, Бостанбай, ай Ағыбай ай, осы атты сен сұрасаң да беретін едім ғой деп. Ағыбайдың бір ұятқа қалған кезі осылай болған екен дейді. Құрметті халқым, біле жүрейік. Қоғамы күшті еледік. Киімді бала тудырған, ықпалды жүрген ередік. Алтынды қылыш будырған, абылайлап ұрандап, дұшпанды көрсе қудырған. Пақ шіркін ай десейші. Осындай бабалардың ұрпағы кімге айналып бара жатырмыз қазір? Ойланыңыздаршы. Амандықта болайық, ел іргесі аман болсын, бай қуатты болайық.